SQL бойынша біз базалық сабақты қарастырдық. Енді осы SQL-дың төңірегінде жүретін, жалпы деректер базасы дегенде жүретін ORM деген түсінік бар. Бұл дегеніміз Object Relational Mapping деп аталады. Бұл дегеніміз не? Қысқаша түрде айта кетейік. Біз SQL-ды үйренгенімізбен бұл барлық жағдайда бізге қажет бола бермейді. Неге? Себебі қазіргі современный программалау тілдерінде, яғни программалау тілдерінде деп айтайық, ода әртүрлі фреймворктар бар. Мысалға PHP-де Laravel бар, немесе басқа көптеген түрлер бар. Одан кейін мысалға Python-да Django деген фреймворктар бар. Олардың ішінде встроенный ORM сондай жүйелер қарастырылған. Немесе Python-да өте танымал болып келетін SQL Alchemy деген сондай библиотека бар. Бұл дегеніміз қандай? Біз жай ғана деректер базасымен объект арқылы жұмыс жасаймыз. Біз ешқандай SQL код жазбаймыз деген сөз. Яғни оның қалай орындалғаны бізге қызық емес, біз оны білмейміз. Оның барлығын бізге арнайы басқа код орындап береді. Қарапайым түрде айтатын болсақ, ол былай. Мысалға айтатын болсақ, бізге бұрын SQL-мен жұмыс жасаған кезде айталық, бізде деректер базасынан posts деген таблицадан бір посттарды жүктеу керек. Сондай жағдайда біз осындай SQL код жазатын едік. Select ID title from posts, order by date, limit 10. Жай ғана posts деген таблицадан соңғы 10 пост алады, датасы бойынша соңғы шыққандар жоғарыда тұрады. Біз осылай жазамыз, еще бұл жай ғана SQL код. Оны біз орындаймыз, орындағаннан кейін оның барлығын массивке айналдыру керек, одан кейін барып қана біз онымен жұмыс жасай аламыз деген сөз. Қазіргі ORM жүйелер біздің жұмысымызды жеңілдетті, бізге өте қатты бұл жағынан повезло. Бізде, мысалға, мен мынандай код жазып қойдым. Енді мынау ешқандай ORM системада жоқ, мен мынаны просто ойымнан жаза салдым. Себебі әртүрлі программалау тілдері болсын, Java, Python, немесе C#, PHP болсын, әрқайсысында әртүрлі. Бұл примерно осындай міне. Бұл енді Python-да Django бар, соған ұқсайды. Posts дейді, мысалға қажет полияны алып, міне осындай объект арқылы жұмыс жасаймыз. Енді біз мына кодты орындаған кезде бізге ешқандай артық лишний әрекет жасап керек емес, бізге прямой сол посттарды қайтарады. Мына жерден біз әрі қарай жұмыс жасап кетуімізге болады. Мынау сияқты SQL жазып, оны орындап, сол сияқты жаңағы лишний әрекеттер жасамаймыз. Немесе бұлай болуы мүмкін. Мысалға бір ғана постты жүктеу керек болатын болса, object мысалға get ID осылай дей салу мүмкін. Ал енді бұны SQL-мен жазатын болсаң, слишком көбірек сондай код жазуға тура келеді. Бұл бір. Және екіншіден, ORM-мен жұмыс жасаған кезде әртүрлі сондай проблемный дүниелерден біз аулақ жүреміз. Мысалға SQL базаларда жұмыс жасап көргендер болса, ол жерде SQL инъекция деген түсінік бар. Яғни базаға арнайы кодпен манипуляция жасау арқылы деректерді жою, өңдеу немесе өзіне тарттырып алу сияқты сондай мынандай кибер алаяқтар әрекеттер жасауы мүмкін. Мына ORM жүйелерде бұған қарсы защита бар. Мынаған да біз қарсы защита қоя аламыз, бірақ ол защитаны біз өзіміз қолдануымызға тура келеді. Әрине оны жеңілдететін бір точный бір ORM-ге ұқсамаса да, оны жеңілдететін библиотекалар бар. Әрине ол басқа әңгіме. Мысалға PHP-де PDO бар. Сондай проблемадан аулақ жүреміз. Одан кейін ORM-нің қандай минусы болуы мүмкін? Бұл мен байқаған бойынша, және басқа да разработчиктердің подтверждениесі бойынша ORM жүйелер чисти SQL-ға қарағанда кішкене жайлау жұмыс жасау мүмкін. Бірақ енді ол секунд немесе бір өте үлкен емес, оны сіз тіпті байқамайсыз. Одан кейін, мысалға, мына Django-мен жұмыс жасаған болсаңыз, ол мына SQL мынандай ORM арқылы SQL код автоматты түрде генерация жасалатын болғандықтан бізге бір қатты бір ыңғайлы емес деу қылып жасап беру мүмкін. Кішкене жайлау жұмыс жасайтын SQL кодты генерациялап беру мүмкін. Сондықтан мына SQL-ды білетін болсаңыз, сол проблемный тұстарын бұлай қалай түзетуге болатын сіз білесіз, және бұл проблемный болса, оны кейбір жерлерінде мысалы чисти SQL-дың өзін қолдануыңызға болады деген сөз. Тағы бір айтып кететін бұл артықшылық. Бұл ORM-мен жұмыс жасаған кезде біз белгілі бір деректер базасына тәуелді болмаймыз. Мысалға айтатын болсақ, Django-да бір ORM-ді қолданатын болсақ, ол жерде
ар жағында MySQL қосылған болуы мүмкін, Postgres қосылған болуы мүмкін, Oracle болуы мүмкін, SQLite болуы мүмкін, немесе басқасы болуы мүмкін. Сондай жағдайда бізде мына ORM барлығымен жұмыс жасай береді, мына кодты өзгертпейміз. Ал енді біз мына былай чистый SQL мен жұмыс жасаған кезде сол деректер базасының түріне қарай кейбір, енді барлығы жаңа алдында бірінші видеоурокта айтқанымдай, бір өте қатты ұқсас болғанымен кейбір жерінде айырмашылықтар болып қалуы мүмкін. Сондай жағдайда оны қолмен өзгертуімізге тура келеді. Бұл әрине проблема. Ал ORM жүйелерде ондай проблемамен жолықпайсыз, барлығымен жұмыс жасай беруіңізге болады.